Хабарым жалғастырамыз. Конституцияның 20 жылдығына орай Балқаш ауданында салтанатты басқосу өтті. Атазаңды құрметтеу азаматтық борыш деп аталған жиында мемлекеттің ұстанымын, ұлт құндылығын айқындайтын негізгі құжат конституцияның қадыр қасиеті сөз болды. Балқаштықтар алдында Алматы облысы әкімінің орынбасары Бақтияр Өнербаев атазаң мемлекеттіліктің негізі тақырыбында баяндама жасады. Халықтың еркіндігі мен бас бостандығының кепілі болған басты құжат жайында әңгімеледі. Қазақстан атазаңы әлемдегі ең жас конституциялардың бірі, бірақ қуаты жағынан ешкімдікінен кем емес. Сондықтан біздің атазаң дүниедегі жалпы адамзаттық құндылықтары дәріптейтін ең үздік 50 конституцияның қатарында. Бас қосуда сөз алғандар атазаңды құрметтеуден артық мәртебелі борыш жоқ десті. Жиын соңында аудандағы бір топ мемлекеттік қызметкерлерге конституцияның 20 жылдығына орай алғыс хат табысталды. Конституцияның әр бабы біздің өміріміз. Соған байланысты шығарылған заңдар. Заңды орындау әрбір азаматтың өзінің жаңағы міндеті болып табылады. Сол үшін осы заңдарды оларға түсіндіруіміз керек. Егер заңды адам жақсы білетін болса, түсінетін болса, ол жаңа құқық бұзушылыққа бармайды.